Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттары Маңғыстау облысына жұмыс сапарымен барды. Халық қалаулары бұқара халықпен кездесіп, референдумның маңызы жайлы тілдесті. Депутаттардың сапары туралы толығырақ келесі сюжетте. Қазақстанда ата заңға енгізілетін өзгерістерді түсіндіру жұмыстары жалғасуда. Мәжілістің барлық 107 депутаты өңірлерді аралап, бұқараға референдумның маңыздылығын түсіндіріп бағуда. Сондай бір кездесу Каспий жылу су арнасы мекемесінде өтті. Парламент мәжілісінің депутаты Серік Ерубаев коммуналдық мекеменің қызметкерлерімен кездесті. Мамырдың 26-шы жылдан бастап мәжілістің депутаттары ел аралап референдум жөнінде екінші толқынға іссапармен шығып отырмыз. Оның бірінші күнінен бастап мен Маңғыстау облысынан бастап, кеше түп Қараған ауданында болдық. Бүгінгі күні Ақтау қаласында осы халықпен елмен кездесіп, барынша көп аудиторияда адамдармен кездесіп, референдум жөнінде халықтың көңіл күйін сайлауға референдумға келулерін сұрап. Халық қалаулысы Наталья Дементьева нәзік жандылармен кездесіп, маусымның алғашқы жексенбісінде өтетін референдум турасында пікір алмасты. Депутат Маңғыстау өлкесінің жаңашылдықтарды қолдауға атсалысып жатқан атап өтті. Алдымыздағы референдум ол маңызды іс-шаралардың бірі болып табылады. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз қазір. Енді уақыттың талабына сәйкес сана сезімдерімізді оятуға уақыт келіп отыр. Біз бұрынғыдай өмірімізді жалғастыра алмаймыз. Депутаттарға азаматтар ата заңға енгізілетін өзгерістерге байланысты туындаған сұрақтарын жолдады. Мәжілісмендер бұқара халыққа референдумға белсенді қатысыңыздар деп кездесуді қорытындылады. Ажар Хамитова, Салтанат Айтжанова, Мұқағали Нұрдаулет, Фасылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстау облысынан.